Al Kızılorda oblısı Şeyli Ауданының тұрғындары өткен жылы өңірге табиғи газ келді деп бір қуанған еді. Бірақ бүгінгі жүздері қапалы. Үйінің ішіне дейін тартылған көгілдір отынға көпшілігі неге әлі қосылмаған? Ашылу салтанатына әкімнің өзі келіп батасын бергені қайда? Себеп пен салдарын тілшіміз анықтап көрді. Өткен жылы күзде Шел ауданына табиғи газ қосылғанда халықтың қуанышында шек болмаған, бірақ тұрғындар әлі күнге дейін үйлеріне газ қоса алмай әуреге түсіп жүргендеріне күйінеді. Айтуларынша олар баспаналарына газ қондыру жұмысын қалталарына ауырлық қылмайтын СК өнген жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне сеніп тапсырған. Өткені ол мекеме 25 метрге газ жүргізу үшін 90 мың теңгедей қаражат жұмсайды. Ал Қазтрансгаз аймақ дәл осындай қашықтыққа 140 мың теңгеге газ жүргізеді екен. Алайда Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы абоненттерге берілуі тиіс техникалық талаптарды бермей, СК өнгеннің жұмысы өнбей отыр дейді тұрғындар. Жұмыс істейін десе, олар подножка бермей отыр. Подножка беріп отыр, тек условия бермейді. Тосып уақытын ұзартады. По закону Республики Казахстан о газификации в течение 5 бойынша 5 күннің ішінде техникалық талаптарды беру қажет, ал менің техникалық талаптарды күтуіме 2 апта уақыт кетті. Сонда біз Қазақстан Республикасының азаматтары емеспіз бе? Ал Қазтрансгаз аймақ мекемесінің мамандары тұрғындардың газ қондыру үшін бағасы арзанға емес, қауіпсіздік талаптарын сақтайтын жұмысы сапалы мекемеге жүгінгені жөн деп кеңес берді. Подготовка технических условий производится в Техникалық талаптар облыс орталығындағы Қазтрансгаз аймақ мекемесінде дайындалады. Техникалық шарттары аудандардағы газ мекемелеріне жіберіледі. Алайда жіберілу уақыты тұрақты болмағандықтан кешігіп бару мүмкін. Ал арзан бағаға газ қондыру сапасы жұмыстарға алып келеді. Бүгінде Шел ауданында газ қондыру жұмысын СК өнгенге тапсырып, техникалық талаптарды ала алмай жүрген 40-қа жуық отбасы бар. Ал олар жуық арада отын көмір жағу машақатынан құтылып, табиғи газдың қызығын көрсек екен дейді. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.